Уйгыр ауданында да су мәселесі өзекті, бұл туралы тілшіміз жоғардағы сюжетінде айтып өтті. Қарадаладағы шаруалардың кейбірі бұл проблемамен жаңбырлатып, тамшылатып, суару әдісі арқылы күресіп жатыр. Мәселен, Қолжат агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігі көпшылдық шөп алаңын жаңбырлату технологиясын алмастыруда. Кіші Дихан ауылындағы Қалжат агро азықтық дақылдар өсіретін шаруашылық. Биыл егістік алқабын жаңбырлатып суармақ. Қазір қондырғыларды орнатып жатыр. Мамырдан бастап 147 гектар егісті жаңбырлатып суаруға кірісет. Айта кетейік, жоба құны 250 миллион теңге. Есебіне қазір 718 гектар болып шаруалар бізде бар. Осылардан уже біз жұмысты бастадық. Сол 13-тің ішінде қазір уже келісімшарт 11-мен жасалды. Уже олар жұмыс бастайды. 670 гектарға. Одан бөлек жұмыс үстінде қазір 9 шаруа қожалық бар, 813 гектар жерге. Мұнан кейін әкім Добын бір су қоймасының ахуалын бағамдады. Су қоймасының топырақ бөгеті бұзылса, Добын ауылының ішін ара су басу қаупі бар көрінеді. Төтенше жағдайда су ағызу қақпасы қаралмаған. 1980 жылы салынған қойма қаз сушардың балансында. Әкім олқылықты оңалтуды тапсырды. Қаз сушар ретке келтірмесе, әкімдіктің балансына өткізейік деген ұсыныс айтты. Қазір отбасымен давай жұмыс істейік, или өздері қалыпқа келтірсін, или бізге тапсырып берсін. Бізде енді берді бір проблемамыз осы дамбының астында ауылға бір защитный дамба жасауымыз керек те, ары қарай ауылдың сыртына суын тартып кететін. Жоқ, если аварийный слив болса, ана обводной канал болса, онда ауылды қоршап қажет жоқ қой. Примерно объем белгілі, обводной дұрыс жасап қойсақ болды. Поэтому оны лишний расход керек жоқ, бар нәрсені дұрыстауымыз керек. Өңір басшысы бас сұққан тағы бір нысан Томатик жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Жылыжайдың аумағы 4 гектар. 2017 жылдан бері жұмыс жасайды. Оңтүстік Корея технологиясымен серіктестік өнімділікті арттыру үшін инфрақұрылымды ретке келтіруді сұрады. Жарық тартылып, газға қосылар болсақ, өнім көлемі есенінері сөзсіз деді. Балық шаруашылығымен айналысатын Тенгри Фиште табысты кәсіпорын. Бекіре мен сазан өсіреді. Қуаттылығы жылына 200 тонна. Бұл жерде қымбат балықтарды Қазақстанда табылатын бекіре балығын өсіріп жатырмыз. И одан шыққан суда біз сазан балығын өсіріп жатырмыз. Ол қазір жағдайда өте актуальный жұмыс жасап жатыр. Бұл жерде полный интенсивті өсіріп жатырмыз. Бір куб квадрат метрінде 25-30 квадрат килограммдан балық өсіруге болады. Сапар барысында өңір басшысы мал шаруашылығымен шұғылданып отырғандардың да жұмысымен танысты. Әуелі АФМ «Экспорт Қазақстан» шаруашылығына барды. Кейін мал шаруашылығы және бау-бақша кәсібімен қатар айналысып жүрген Тимур қожалығына бас соқты. Өз кезегінде өңір басшысы шаруаға кеңесте айтып үлгерді. Малдан бағана өсімдікке басқа бағыттарға ауысу керек. Өйткені мал шаруашылығы в любом случае укрупненный болу керек қой. Мынандай кішкентай-кішкентай мал шаруашылығы болмайды. Мал шаруашылығы болған соң жоқ дегенде там 1000-нан астам мал ұстау керек. Вот сол шаруашылық болады. Меруерт Қыдырбайқызы, Бекжан Кенжебай, Жетісу телеарнасы, Ұйғыр ауданынан.